Келесі жылдың көктемінде елде үй бағасы тағы да шарықтауы мүмкін. Қазақстан құрылысшылар одағының төрағасы Талғат Ерғалиев нарықтағы құрылыс материалдарына баға өсіп, салынып жатырған тұрғын үйлердің шаршы метрі 15%-ға артқанын айтады. Бұл үрдіс алдағы уақытта баспана құнының қымбаттауына келіп соғады дейді ол. Өз кезегінде сарапшы тұрғын үй бағасын төмендету үшін әрі қалаларға жақын маңдағы елді мекендерде облыс орталықтарында қалаларда тұратын азаматтарымызға 10 сотық жер учаскелерін беру керек. Сол кезде халықтың бір бөлігі көшіп, жалға алу қажеттілігі төмендесе, жалға алудың бағасы мен пәтер құны арзандайды дейді. Ресми мәліметке сүйенсек, Қазақстанда 2 миллионнан астам адам тұрғын үйге мұқтаж, ал бейресми көрсеткіш бұдан әлдеқайда жоғары екені сөзсіз. Осылайша қара халық үшін баспаналы болу басты арманға айналған. Себебі елде тұрғын үй бағасы жыл сайын қымбаттайды, ал ипотекалық несиенің мөлшерлемесін кез келгеннің қалтасы көтермейді. Пандемия кезінде құрылыс материалдарына да баға шарықтап кетті. Официально мы 54% производим в Казахстане, 46% мы завозим за границу. Құрылыс материалдарының 54% Қазақстанда өндіріледі, 46% шетелден әкелеміз. Жаңағы өзімізден шығатын 54%-дің жартысымен тек нарықты қамтимыз. Бұл орайда біз теңге құнына тәуелдіміз. Теңге құлдыраған сайын баға өседі. Нарықтағы баға реттелмейтіні белгілі, енді сарапшылар алдағы көктем айларында баспананың құны тағы да шарықтайтынын айтады. Само строительство подорожало от 30 до 40%. Құрылыс өзі 35-40%-ға қымбаттады. Материалдың құны 60-90%-ке өсті. Үйдің шаршы метрі 15%-ға артты. Яғни ертең тағы да баға шарықтайды. Алдағы наурыз, сәуір және мамыр айларында тұрғын үйдің құны 20%-ға өседі деген болжам бар. Құрылысшылар одағының болашаққа болжамы көңіл қоншытпайды. Мамандар тұрғын үй бағасын төмендету үшін жалдамалы пәтер құнын түсіру керек дейді. Бүгінде халықтың басым бөлігі пәтер жалдап тұрады. Егер жақын маңдағы елді мекендерде облыс орталықтарында ірі қалаларда тұратын азаматтарымызға 10 сотық жер учаскелерін берсек, халықтың бір бөлігі қаладан көшіп пәтер жалдауға сұраныс болмай, бағасы төмендейді дейді Ерғалиев мырза. Оның айтуынша, бүгінде 30-40 пәтері бар адамдар бар. Баға төмендеген кезде осы үйлер қолжетімді болады, яғни оны жалға беру тиімсіз болады да, сату құны да төмендейді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.